19-шы жазғы Азия ойынында ел қоржынына екі бірдей қола жүлде салған қазақстандық жүзуші Әділбек Мусин елге оралды. Астанадағы Нұрлы жол вокзалынан спортшының туыстары мен жанкүйерлері ыстық ықыласпен қарсы алды. Отандасымыз бірінші жүлдесін 100 метрге баттерфляй әдісімен жүзу сайысында иеленсе, екінші қоланы дәл осы әдіс бойынша 50 метр қашықтықта жеңіп алды. Азия ойындарының екі дүркін қола жүлдегері бұл жеңісін отбасына арнайтын жеткізді. Спортшы екі апта демалған соң алдағы жарыстарға дайындықты бастаймын дейді. Басты жоспары келесі жылы өтетін 4 жылдықтың басты байрақты бәсекесі Париж олимпиадасына лицензия ұтып алу. Ол үшін аянбай еңбек етемін дейді. Сонда яқы Әділбек сары құрлық додасында қолдау көрсеткен жанкүйерлеріне де алғысын айтты. Әрине, бәрі жақсы болды. Жарысымыз енді өте жоғары деңгейде өтті. Қытай мемлекеті өте қуантты. Енді осындай организация болып, бәрі өте керемет болды. Оңай болған жоқ. Қытай мемлекетінің спортшылары, Жапон мемлекетінің спортшылары, бәрі де ең мықты спортшыларын әкеліп, сол жерде енді жарысып, қола медальға ие болдық. Енді үйге келдім, сәл демалып, сосын тағы да тренировкаға кірісеміз.